Соғыс ардагері Иван Габичке арналған «Человек чести и долга» атты кітап жарық көрді. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті заң факультетінде таныстырылым өтті. Кітапқа ардагердің естеліктері енген. Ақпан айында 2-ші дүниежүзілік соғысының қатысушысы Иван Степанович 100 жылдығын атап өтті. Кітап осы мерейтойға арналған. Идея авторы журналист Галина Самойлова. Писать о нем это было не только. Ол туралы жазу мен үшін үлкен құрмет және жауапкершілік. Себебі бұл болған оқиға тұлғаның өмір баяны. Ештеңе ойдан құрастырылған жоқ. Кітапты жазу барысында барлық ақпаратты мұқият зерделедім. Иван Габич өз өмірін прокуратура органдарына арнады. Талай жыл құпия қызметтерді атқарды. Ардагер өз естеліктері туралы заң факультетінің студенттеріне айтып берді. Я как будущий юрист. Болашақ заңгер ретінде осы шараға қатысқаныма қуаныштымын. Иван Габич мықты прокурор болған маман. Отбасы мүшелері де осы салада қызмет етеді. Оның тағылымды әңгімелерінен аз болса да тәжірибе жинадым. Биыл жеңістің 78 жылдығы аталып өтіледі. Шараға қатысушылар ардагерге зор денсаулық тілеп мерекемен құттықтады.